Сәлем, достар, сенің бірге Айгерім. Бүгін сені өте дәмді, үлпілдек, жұп-жұмсақ болып шығатын, сынабын бөлкелеріне ұқсайтын, осындай булочка жасайтын боламыз. Міндетті түрде осы рецепті жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Бізге керек ингредиенттер осы видеода көрсетілгендей: жұмыртқа, жылы сүт, қант, сары май, дрожжи және де ұн керек болады. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүтімізді құямыз, үстіне қантымызды саламыз. Тұз бен дрожжімізді қосып, бәрін жақсылап тұрып араластырып аламыз. Және де 2 жұмыртқамызды қосамыз. Жұмсақ сары майымызды қосамыз. Қолмен илеуге де болады. Мен осындай машинкамен істеуді жөн көрдім. Енді насадкамды ауыстырып аламын да, біртіндеп тұрып ұнымызды қосамыз. Ұнымыз міндетті түрде електе өткізілген болуы қажет. Осылай біртіндеп қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Енді осыны ыдысымызды алып, майды жағамыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Жұп-жұмсақ, қолға жабыспайтын қамыр болып шығады. Қамырымызды майлап жібереміз сұйық маймен. Және де үстіне пленка жабамыз, немесе пищевой пленка жапсаңыздар да болады. Үстіне орамалмен орап, жылы жерге 1 сағатқа шамамен қойып қоямыз. Ол бізде 2 есе көлемі ұлғаюы қажет. Немесе духовкада 50 градуста қойып қойсаңыздар болады, сонда тез көтеріледі. Енді біз ішіндегі начинкасын жасаймыз. Крахмалға осылай суды құйып, араластырып аламыз бір келкі болғанша. Менде қатырылған малина, соны алып, үстіне қантты қосып, плитаға қоямыз. Бір келкі болып, бізде еруі қажет. Әбден ертіп аламыз, осы араластырып тұрыңыздар, өйткені асты жабысып қалуы мүмкін. Толықта еріген кезде біз жаңа крахмалымызды құямыз да, тағы да бір келкі болғанша араластырып тұрамыз. Ол крахмал құйу себебіміз, жаңағы біздің массамыз кішкене қоюлануы қажет, сол себептен біз крахмал құямыз. Осы қоюлана бастаған кезде жаңағы плитадан алып тастауымыз қажет. Міне бізде қоюланды. Енді мен бөлек ыдысқа құйып аламын. Бетін салафанды пакетпен жауып қоямын. Толықтай суы қажет. Міне мен қамырым 2 есе болып ұлғайды. Өте жұп-жұмсақ күшті болып шықты. Енді тағы да осы бастырып, екінші рет көтерілуін күтеміз. Тағы да жылы жерге қойып қоямыз. Міне мен қамырым тағы да көтерілді, енді жая беруге болады. Оқтаудың көмегімен жұқа етіп жайып шығамын. Тік төртбұрышты формада жаяп аламыз. Міне қалыңдығы осылай болып шықты қамырымның. Енді үстіне малинамызды, жаңа яғни таң қораймызды орналастырып шығамыз. Бір келкіге етіп орналастырамыз. Және де рулет сияқты осылай орап шығамыз. Енді жіптің көмегімен осылай түп-түзу болып шығуы үшін осылай кесіп аламыз. Кішкене ыңғайсыз әрине, бірақ бұл бөлкелер өте дәмді болып шығады. Осы қолымен түзеп жүрсеңіздер болады. Міне мен барлығын дайындап алдым. Алдына духовкамды 190 градуста қыздырып аламыз. Үстіне осылай жұмыртқаны жағып шықсаңыздар болады. Сонда піскен кезде жаңағы қызарып әдемі болып піседі. Шамамен 20 минуттай осылай пісіріп аламыз. Біздің бөлкелеріміз дайын болды. Өте дәмді болып шықты. Рецепт ұнаған болса, достар, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Айгерім. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.